Шетелдік валютамен несие алып, кейін оны төлей алмаған тұрғындардың мәселесін шешу үшін үкімет қайта қаржыландыру бағдарламасын ойлап тапты. Бүгінде аталмыш жоба өңірде қарқынды түрде жүргізілуде. Қазірдің өзінде 300 солтүстік қазақстандықтан өтініш келіп түскен. Қайта қаржыландыру бағдарламасының игілігін көрген петропавлдық тұрғын мен арна тілшілері жүздесіп қайтты. Осыдан 8 жыл бұрын, яғни 2007 жылдың тамызында Валентина Лымар ипотекаға үй алыпты. БТА банк арқылы ол сол кезде 28 мың ақш долларының несиесін рәсімдеген. Нәзік жанды 35 шаршы метрлі бір бөлмелі баспана үшін 2 жыл бойы 511 доллардан төлеп келді. Кейін америкалық валюта өскен сайын қарыз көлемде артып отырған. Тапқаны онсыз да күнделікті ас суынан қалмайтын петропавлдық үшін кейінгі несие сомасы тіптен қол жетімсіз болып кеткен. Потом опять девальвация. Девальвация болып, жағдай қиындап кетті. Сосын мен банкке барып, жағдайынды айтып өтініш жаздым. Олар несие көлемін азайтып берді. Өткен жылы қыркүйек айында соңғы рет банкке кредит төледім. Одан кейін несені қайтаруға мүлде жағдайым келмеді. Жуырда нәзік жанды мемлекет ұсынған қайта қаржыландыру бағдарламасы жайлы интернеттен біліп, бірден құжаттарын жинауға кіріскен. Жол болғыш жан аталмыш жобаға ілігіп, енді американдық валютамен төлеп келген несиесін теңгеге аударып, қалған қарызды 12 жыл бойы 3% үстеме ақымен өтемек. Первый взнос у меня был 20. Мен қайта қаржыландыруға леккеннен кейін бір рет қарызымды төледім. Енді айна 28 мың теңге төлейтін боламын. Бұл әрине 24 мың жалақысы бар мен сияқты адамдарға үлкен қолдау болып отыр. Жалпы аталмыш бағдарламаға қатысуға 300 солтүстік қазақстандық ниет білдірген. Солардың 160-ы мемлекет көмегіне ие болмақ. Мағжан Ахмазина, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.